Ақын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері халықаралық Алаш әдеби Қазақстан жастар одағы сыйлықтарының лауреаты Түркістан Кентау қалалары мен Сауран ауданының құрметті азаматы Қасымхан Бегмановтың ән-жырлар кеші өтті. Бегманов Қасымхан Сейітханұлы 1958 жылдың 20 қыркүйегінде Кентау қаласында дүниеге келген. Кенді қаламыздың ғана емес, күллі елдің мақтанышы, ақын, журналист, этнограф, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Қазақстан жастар одағы сыйлығының және халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері. Қасымхан Сейітханұлы Бегманов Кентауда туған, кейін Түркістан ауданына қарасты Бабай Қырған ауылында орта мектепті бітіріп, сонан Алматыдағы политехникалық институттың машина жасау факультетін бітірген. Алғашқы өлең топтамасы «Бастау» деген атпен студент кезінде шыққан екен. 2014 жылы осы Кентауда Қасымхан Бегмановтың Мұстафа Шоқай жолымен атты 4 бөлімнен тұратын тарихи фильмі көрсетіліп, осы мәдениет сарайында сол фильмді көрген болатынбыз. Қасымхан Бегмановтың осы Мұстафа Шоқай жолымен атты деректі тарихи фильмі қазақ мектептеріндегі тарих пәнінің оқулығына қосымша ретінде электронды түрде бағдарламаға енген. Қасымхан Бегмановтың жүзге тарта өлеңіне әндер жазылған. Сондай ақ Қасымхан Бегмановтың жыр топтамалары қазақ поэзиясының антологиясына енген. Кітаптары қырғыз, удмурт, қытай, орыс, өзбек тағы да көптеген басқа тілдерге аударылған. Қара өлеңнің шебері Қасымхан Бегмановтың біздің жерлесіміз болғанына, Кентауда дүниеге келген біз мақтан тұтамыз. Осындай айтары бар, дері бар, поэзиясы сондай салмақты ақын Қасымхан Бегманов бүгін Кентауда осы мәдениет сарайында осы ақын ағаменен кездесу болмақшы қазір. Қасымхан Бегмановтың қаламы үшкір, ойы ұшқыр болып, әлі де көптеген шығармалары дүниеге келеді деп ойлаймыз. Барлық жақсылықтарды тілеп, Алла деніне саулық берсін дейміз. Қасымхан Бегмановтың тұңғыш өлеңдер кітабы «Бастау» деген атпен 1980 жылы шыққан. 1990 жылы «Қарашық», 1997 жылы «Бесіктен бейітке дейін», 2001 жылы «Сағыныш» атты өлеңдер жинағы бар. Түркістан қаласының 15 жылдығына арналған ақындар мүшәйрасында бірінші орынды. Аманжоловтың 90 жылдығы қарсаңында мүшәйраның бас жүлдесін жеңіп алған. Ал бүгінгі кешті Кентау қаласының әкімі Тасып Жандос Қалмұрза алып берді. Сондай-ақ қаламыздың зиялы қауым өкілдері, атап айтқанда Құлкенов Мереке Әбдешұлы, Айт Әрмиябек Сағындықұлы және Құлбек Еркебек ағаларымыз өзінің қызықты оқиғаларын айтып, ақжолтай тілектерін жолдады.